Баршаға қайырлы күн. Есімім Темірлан Мукашев. Мен Жапониядамын. Бұл Хирошима қаласы. Қазір Хирошима қаласынан Токионың маңында орналасқан Йокохама қаласына Шинкансен деген әлемдегі ең тез пойыздарының бірімен жол тартатын боламын. Кезекте тұру керек. Мысалы, мені Шинкансен деген ойыздарға билет алайын деп жатырмын. Кезек ұзын. Йокохама. Шинкансен. Шинкансен әлемдегі ең тез пойыздардың бірімен жүріп көрейік. Жапонияның аумағы соншалықты кішкентай, шағын. Бір қаладан екінші қалаға бірнеше сағатта жетуге болады. Және мен ойладым қазір, бір ұзақ үлкен процесс бола ма деп, жоқ, кәдімгі метро сияқты. Шинкансен пойыздары әр 10 минут сайын жүре ма, сондай бірдеңе, халық көп, сондықтан сұраныс үлкен, сондықтан кез келген уақытта кетіп қалуға болады. Міне қараңыздар қандай. Тұмсығын көрдіңіздер ғой, қандай ұзын екені. Желге қарсы оңай жүру үшін сондай тұмсық жасайды. Жел қарсылық білдірмесін деп, ауаны тез өту үшін мен су сатып алдым. Өте керек зат, өте маңызды. Қазір Шинкансен пойызымен жүргенде су бүгін өте қажет. Сусыз бүгін контент болмайды әйтпесе. Бұл жүрде осындай бетесінде. Амплитуды үлкен екен. Алысқа жатуға болады. Әне, кеттік. Менде билет ең арзаны, бірақ менің іші, мен ең қымбатына кіріп кеткен сияқтымын, бірақ мейлі. Мен жапонша білмеймін, сондықтан кешіріңіздер, білмедім деп, ондай адамды ойнаймын өзімде. Және мына жақта өте тыныш. Негізі жапон мәдениетінде осындай қоғамды жерде сөйлеп шулауға болмайды, бұл мәдениетсіздік. Сондықтан осы сыбырлап сөйлеп жатырмын. Өкінішке орай, мына жерде таблода жылдамдық нешемен келе жатқан көрсетілмейді. Сондықтан мен телефоныма арнайы спидометр деген қосымшаны жүктеп алдым. Қазір сол арқылы санайтын боламыз. Уау, біз өте қатты келе жатырмыз жылдамдық. Қатты артуды қараңыздар қалай. Бәрі арты ұшып баратыр. Тез-тез өтіп баратыр. Жаңа маған қадағалаушы адам келді. Сіздің билетіңізді көруге бола ма деп өтінді, көрсеттім, айтады. Кешіріңіз, сіздің орныңыз осы жер емес. Сіздің вагоныңыз осындай вагонға баруыңыз керек. Сіз осы жердетін қымбат билеттерге арналған дегенге сөйтіп айтты. Сондықтан басқа вагонға көшуге тура келді. Мына жерде не ұнамайды. Үнемі осындай туннельдермен жүреміз. Үнемі туннельдермен жүреміз. Ё-майы, бір қызық көргім келіп тұр қаланы. Жолдың көбі осы туннельдермен жүреміз. Жылдамдық, өте үлкен жылдамдықпен келе жатырмыз. 298, 299, қане 300 маған керек, 300 километр. 300 километр сағатпен жүрдік. Төмендегі рекорд 301 көрсетіп тұр. 301 километр сағатпен жүрдік. Вау! Негізі 340 километр алады осы Шинкансен пойызы. Ондайға жетпей жатыр. Достар, біз қазір шамамен 280-290 км сағатында келе жатырмыз. Бұл жылдамдық, ұшақ ұшып кететін жылдамдықтан да
жоғары ұшақтар шамамен 250-260-270 км/сағатында жүргенде жылдамдықпен жүргенде ұшып кетеді. Ал біз қазір 300-ге жуық шамамен 290-мен келе жатырмыз. Ал достар, енді ең басты сұрақ, қазір мен осы стақанға су құям, толтырып төгіле ме, жоқ па, соны тексерейік, қалай болады екен. Мында кішкене бірнеше миллиметр қалды толтыруға. Соны толтырмай жатырмын. Бұл негізі су үшін төгілмеуге өте үлкен мүмкіндік, шанс беріп отырмын пойызға. РК Топ Визас. Барлық елге виза жасау. Су төгілді, өкінішке орай түсіріп алуға үлгермедім. Не себеппен төгілді, өйткені жаңа қарама-қарсы пойыз өткенде шайқап жібереді кішкене. Қарама-қарсы 290-ға 290 км өткен ана жерде шамамен 550 км/сағатына соққы болады. Бір-бірімен жел соққысы. Содан енді бір шайқап жібереді, қатты шайқайды ғой. Содан енді су төгіліп кетті жаңға. Негізі былай өзінің жолымен жүргенде еш қарама-қарсы пойыздан шайқалмағанда желмен соғысып, негізі былай еш төгілмейтін су сияқты меніңше. Жалпы саяхат дегенде бұл тек қана белгілі бір мемлекетке барып, қалаларын көру емес, сонымен қатар осындай бір керемет технологиялармен жүріп көру, соны пайдаланып көру. Мен де қалаймын, сіз бір жаққа саяхаттағаныңызды міндетті түрде саяхаттаңыздар. Бұл өте қызық. Қазір дейтін менде осындай ой пайда болып отыр. Біз немен айналып жүрміз? Жапондықтар да немен айналып жүр, иә? Біз неде жарыс жүрміз? Жапондықтар неде жарыс жүр? Жапондықтар қазір қытайлықтармен кімде тезірек пойыз сонымен жарысады. Арабтар кімде биік ғимарат сонымен жарысады. Ал біз немен жарыс жүрміз? Сосын ойламаңыздар, саяхат бол дейтін өте қымбат зат деп. Саяхат былай қарағанда қымбат емес. Әсіресе билет жағынан бәрі қиналады. Егер сіз билеттеріңізді Aviasales-тан іздесеңіздер, арзанырақ билеттерді сонан табасыздар. Неге? Өйткені Aviasales-тың алгоритмісі, платформасы солай бейімделген, ең арзан билеттерді іздеп тауып береді сіздерге. Сондықтан егер сіздер бір жаққа саяхаттайын десеңіздер, Aviasales-қа кіріп билеттерді сатып алыңыздар. Бұл жерде ең арзан билеттерді таба аласыздар. Сіздер бұл жылдамдықты сезіп көріңіздерші. Қазір дұрыстап тұрып көрсетем. Барлығы сенсор, яғни жай ғана келесің, өзі ашылады. Ештеңе ұстаудың қажеті жоқ. Міне. Мына жерде олай жасауға болады. Жауып тастап, киім ауыстыруға болады. Киім өге, шешін өге дегенде, сондай арнайы перде бар. Бұл жерде қол жууға.
көлікке арналған әжетхана осылай ашық тұрады, көрінет бәріне болып жатқаны. Және бұл жақта дейтін тек қана писсуар, унитаз жоқ мында. Бұл кілтеленбейді, яғни осы терезе арнайы адам көрсін деп. Туалет бос па, жоқ па? Ал жаңағы эконом-класстық туалеті болса осындай. Өте таза, байша, тарда емес, орташа, кеңде емес, тарда емес. Бұл жерде ең бастысы қоқыс тастайтын жерде былай аяқпен басып тастау керек. Өте керемет шешім, аяқпен басу. РК Топ Визас. Барлық елге виза жасау. Болды достар, мен Йокохама қаласындамын. Жалпы Йокохама, Токио, Кагава деген қалалар барлығы бір-біріне жалғасып қосылып кеткен. Осылайша Йокохама мен Кагава қалалары Токионың агломерациясына айналып кеткен. Бұның барлығын былайша бір Токио деп айтай беруге болады бір жағынан. Токионың Йокохама деген ауданы деген сияқты, да? Міне, әлемдегі ең тез поездарының бірімен жеттім. 800 километрді 3-3,5 сағатта өтіп шықтық. Былайша жаңа онлайн калькулятормен санадым. Орта есеппен алғанда біз дейтін 228 километр сағатпен жүрдік. Енді бой станцияларға тоқтауы бар, сосын жылдамдықты алу, баяулату дегендей сондай барлығын есептегенде орта есеппен 228 километр сағат жүрдік. Ал ең максимум, ең жоғары жылдамдық бұл дейтін 301 километр сағат болды. Міне, осылай мен осы видео аяқталуда. Егер сізге осындай видео ұнаған болса, онда міндетті түрде лайктарыңызды басып, достарыңызға таратып жіберіңіздер. Ал Токиодағы видео осының алдында болды. Енді келесі видео Жапон тағамдарын татып көру тура болады. Сондықтан жіберіп алмас үшін Темірлан Мукашев YouTube арнасына тіркеліңіздер, подписаться деп басыңыздар. Менің подписчигім болыңыздар. Болды, келесі видеода көріскенше.